Барысыз қоғам жобасы аясында семинар өтті. Оған 5000-ға жуық адам қатысты. Жобаның мақсаты көп балалы аналар мен жеке кәсіпкерлердің қаржылық және құқықтық сауаттылығын арттыру. Толығырақ бейнематериалда. Қарысыз қоғам жобасы 2 мамырда басталды. Жобаясында қала және аудандарда семинар ұйымдастырылып, оған 5000-ға жуық адам қатысты. Семинарға қатысқан көппалалы аналар және жеке кәсіпкерлер отбасылық қаражатты жоспарлау, несие, депозит, жеке адамның банкроттығы туралы және интернет алаяқты қосымша қаражат табу немесе бизнес ашу тақырыбында 5 күн бойы білім алған. Керемет жоба, керемет аналар өте қуанып жатыр. Қаншама өздеріне керекті нәрселер алып жатыр, білім алып жатыр. Бұның ішінде ең басы қарыздан қалай құтылудың жолдарын үйретіп жатыр, және де депозитке ақшаны қалай жинау керек екенін үйретіп жатыр, және кредиттің өзінің манағы схемаларын үйретіп жатыр, қалай құтылуға болады екен деп. Өте керемет жоба. Бұл жобалар жалғасын тапсын дейміз. Бұл кәдімгідей аналарға кәдімгі керек жоба. Жобаның басты мақсаты жеке және отбасылық бюджетті үнемдеу мен жоспарлау, несиенің пайызын есептеп жалған компаниялардың алаяқтық әрекеттерін ажырата білуді үйрету. Алайда ең бастысы тұрғындар қаржылық сауаттылығын арттыру қажет, дейді ұйымдастырушылар. Қазір таңда енді өздеріңіз білесіздер, регион өте бай болғандықтан, біреулердің жалақы көп, біреулерге өте төмен. Сондықтан осы жағдайда олар ақшаларын керек емес нәрселерге жаратады екен. Жоспар жоқ, өмірдің жоспарлары жоқ. Екіншіден, болған енді осын алдын алу және де бала шағаларды үйрету, өткені стратегия бойынша кіріс минус шығын қарызға өмір сүреткенбіз. Сондықтан қарызға өмір сүрмеу үшін балаларды үйретуіміз керек үйден бастап. Соны тек қана барма нанға жібере ма, 200 теңге беретін болса, нан 120 теңге, 80 теңгені олар керек емес сағыз, тәттілерге жұмсап қояды. Егер де баламен отырып, бір қаржылық мақсатты қоя білсе, содан бірнеше айдан кейін өзіне самокат, бір ойыншықтарын алуға мүмкіншілік бар екен. Осыны үйден бастап жасауға болады. Осында қазір біз халыққа айтып жатырмыз. Семинар соңында қатысушыларға сертификаттар табысталды. Айта кетейік, қарысыз қоғам жобасы 1990 айына дейін жалғасады. Ақмарал Бесембаева, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.